Қазталов ауданында су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға көмектесуге барған құтқарушы пышақ жарақатын алды. Оқиға 31 наурыз күні кеште Қазталов ауданы Жалпақтал ауылының маңында болған. Ішімдік ішкен адам 26 жастағы құтқарушыға шабуылдаған. Кеуде тұсынан жарақат алған құтқарушы ауруханаға жеткізілді. Полицейлер күдіктіні ұстады. Аталмыш факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Құқық бұзушы уақытша ұстау изоляторына қамалды. На сегодняшний день... Бүгінде оның жағдайы тұрақты. Мен қылмыстық саясында бұл жағдайға түсініктеме бере алмаймын. Құзырлы органдар жұмыстануда. Қызметкер бізбен бірге жауынгерлік кезекшілікте болды. Жағадан өтуді жүзеге асырды. Ондағы жағдай қалай болды, оны жауапты органдармен тергеу анықтайды деп ойлаймын.